Өңіріміздің ауыл шаруашылығы саласы жаңа технологияларды енгізуге мұқтаж. Шаруалар қолда бар ескілеу құрал жабдықтармен егін алқабын толыққанды игере алмай отыр дейді ауыл шаруашылығы мамандары. Салаға серпін беру үшін қандай ілкімді істер атқарылуы тиіс? Осы және өзге де өзекті мәселелер бүгін облыс әкімінің алқа мәжілісінде кеңінен айтылды. Біздің облыс ауыл шаруашылығына қолайлы аймақтардың бірі, сол себептен де әсіресе қант қызылшасын өсіруді диқандар мықтап қолға алып отыр. Дегенмен әттеген-ай дейтін тұстары да көп. Айталық, биыл шаруалар егіс көлемін ұлғайтып 9548 гектарға жеткізген. Одан 118 мың тоннадан астам тәтті түбір жиналған. Әрине, нәтиже көз қуантарлық, алайда өнім беретін 630 гектар алқап жарамсыз болып шыққан. Шаруалардың шығынға ұшырауына ең алдымен тозық жеткен техника себеп. Облыс аумағында қолда бар тракторлардың 40% жуығы, комбайндардың 50% пайдалану мерзімі 17 жылдан асып кеткені болса, олардың 15% астам тозығы жеткені және 10% астамы жұмысқа жарамсыз есептен шығаруды талап етеді. Облыс бойынша ауыл шаруашылық техникаларының жаңаруы 3-6% құрап отыр. Жаңа техникалар алынса, бұның болашақтағы жаға оптималдық агротехникалық шараларды жүргізуге, уақытында себуге, жинауға өте жақсы көрсеткіштерін көрсетеді. Күн тәртібіне қойылған түйткілді мәселе көп. Дегенмен өткен жылмен салыстырғанда биыл өнім көлемі 3% өсіп, 219 миллиард теңгені құраған. Жалпы осы жылы салаға серпін беру үшін 15 миллиард қаржы құйылыпты. Шаруалар шығынға батамыз деп қорықты ма, әлде қолдау таппай қалып жатыр ма, ол жағы бұлыңғырлау. Яғни жалпы көрсеткіш көңіл көншітпейді. Тек Тұрар Рысқұлов, Байзақ, Шу, Мерке аудандары ғана жоғары межеден көрінді. Ал өзге аудандарда ілкімді істер әзірге байқалмайды. Вот мен 20 күндей қалып отыр мына жыл аяғына. Мына көрсеткіштің бәрі орындалатын болсын, сұрды. Орындаймыз, көрсеткіші. Қалай орындайсың? Сендер қарапайым сөзбен әшін айта саласың, қазір орындаймын. Субсидиялар. Оның әр қайсының өзінің несі болу керек, слушай. Әр аудан не шығарып атыр, қалай шығарып атыр. Күнделікті бір шағын бизнестер қосылып атыр. Қаржы кепілдік беріп атыр. Мынау кредит, төмендеген кредитті беріп атыр. Неге жұмыс істемейміз? Мамандар егін шаруашылығы қарыштап дамып кетереді. Тек сапасы тыңайтқыштар мен дәнді дақыл тұқыма, тозық жеткен техника қолбайлау болып тұр дейді. Ал жиында сөз алған Тұрар Рысқұлов аудан әкімінің орынбасары Манарбек Тілепов ауданның атқарған жұмыстарын баяндады. Статистикасын сайратқан атқамінерді өңір басшысы сұрақ астына алды. Тосылып қалды ма? Әйтеуір құжатпен сәйкес келмейтін цифрларды айтып шатасты. Шаруа қожалығы мынау қазіргі бір алдыңғы қатарда келе жатқан үлкен шаруа қожалығы. Қазір қанша мың қой бар? 45 мың қой бар. 45 па, 42 мың. Өткенде ғана премьер-министр келгенде Мейрамбекпен сөйлесіп едім, 42 мың бас. Сен 45 пен соғып боласыңдар, е? Өңір басшысы жиынды қорыта келе, жұмыс істеймін деген азаматтарға қаржылай қолдау көп. Тұралаған тірлік ең алдымен осы салада көп жылдық өтілі бар. Ғалымдардың басын қосып, мәселенің шешімі табылған соң алға басты дейді. Ал келер жылдың жоспары бойынша ауыл шаруашылығы саласына 415 миллион теңге бөлініп, егін алқабы 10 мың гектарға ұлғайтылады. Мамандар болса айтылған сын ескертпелерді назарға алып, білек сыбана жұмысқа кірісеміз деп отыр. Әшіжақсыберген, Елнұр Мұхтаров, 77 News.